Қарағандылық шахтер аяқ допшылары соңғы минуттарда гол жіберіп, жеңісті есепті сақтап қала алмады. Футболдан Қазақстан премьер-лигасының 22-ші тур ойыны аясында кеншілер командасы өз алаңында Алматылық Қайрат футбол клубын қабылдады. Ел чемпиондарына қарсы өткен тартысты кездесу турасында тілші сабақтас. Астана мен Қостанайлық тобылсынды қос командадан алыс қалмас үшін алматылықтар үшін бұл ойында жеңіс ауадай қажет еді. Осылайша Қарағандылық Шахтер футбол клубына қарсы кездесуді Қайрат аяқ топшылары белсенді бастады. Және айта кетер тағы бір жайт, бұл ойында қос команда қақпасында ұлттық құрама ойыншылары өнер көрсетті. Бұл Игорь Шацкий мен Стас Покатилов. Дәл осы қақпашылардың сенімді ойынның арқасында бірінші таймда Шахтер стадионына жиналған жанкүйерлер гол көрмеді. Айып соққысы, Алвештің асырған пасы, бұл допқа бірінші оп, Иван Кравшет алыстан соққа. Шацкий өз орнында. Кездесудің 76-шы минутында алаңға тыңнан қосылған Идрис Умаев бар болғаны алғашқы соққысымен-ақ Стас Покатилов қорғаған қақпадан саңлау тапты. Айта кету керек, ойыншымызға гол соғу үшін бар болғаны 34 секунд қажет етілді. Справа есть Искендер Хабарай, забегают уже в штрафную. Двое футболистов Шахтера, и сейчас это гол! Забивают карагандинцы сейчас. Алайда жергілікті жанкүйерлердің қуанышы ұзаққа созылмады. Ойынның соңғы минуттарында Қайрат қорғаушысы Раде Дугалич есепті теңестіре білді. 22-ші тур қорытындысы бойынша алматылықтар көш басындағы командадан 6 ұпайға қалып келсе, кеншілер командасы 26 ұпаймен турнир кестесінің ортасында. Бекежан Ардағұлы, Шалқар Алтынбеков, Наталья Заяц, 5-ші арна.